Қарағандыда нәресте ыстық судан ажал құшты. Жантүршігерлік оқиға қаламыздың Майқұдық елді мекенінде орын алды. Туа біткен церебральды паралич дертімен ауыратын екі жасар нәресте ыстық су жиналған ваннаға құлап күйіп кеткен. Қыз бала жедел жәрдем қызметі жеткенге дейін жан тәсілім етті. Аталмыш жағдай көпшіліктің арасында екі жақты пікір тудырды. Оқиғаның абайсыз орын алғанына күмән келтіргендер де бар. Бақыт Нұрмағанов қайғылы оқиға орын алған отбасының көршісі. Нәрестенің анасы Шынар Смағұлова осындағы 32-ші үйде әпкесімен бірге пәтер жалдап тұрған. Баласын кешкілік серуенге алып шығатын Шынар ешкіммен де амандаспайтын да көрінеді. Көршісінің айтуынша үнемі тұңғиық ойға шомылып, адам түсінбек қылықтар жасайтын болған. Бір қыз бала тұр, 8 оқиды, 7 оқиды. Бір кішкенде бала бар. Толи ауырама бірдеңе бала тұр. Өткен жаңағы баланы келіншек күнде шығарады лавкаға, отырады 2 сағат, кіреді, это соны білем, тұрсы күнде шығады. Мен жаңағы несі анасыма, ол да сөйлемейді қызға да өзіме өзі, ошып сондай, қараласпаймыз болай. Алдын ала болжам бойынша Шынар Смағұлова қайнап тұрған суға қызын абайсызда құлатып алған. Қайғылы оқиғаға байланысты кішкентай Диананың туыстарымен анасы мәлімдеме беруден бас тартты. Ал Октябрь аудандық прокуратурасы аталмыш оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғағандарын айтты. 9 февраля текущего года около 18:00 часов. 9 ақпан күні Октябрь аудандық жергілікті полиция қызметкерлеріне нөмірі 1-ші ауруханадан 2014 жылы туылған Диана Смағұлованың өлімі жайлы хабарлама келіп түсті. 2 жастағы бала ыстық суға күйіп қаза тапты. Бүгінгі күні бұл іс бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 104-ші бабының 1-ші бөлімі бойынша тергеу шаралары жүргізілуде. Диана Смағұлова 2014 жылы дүниеге келген. Туа тағдыры тауқыметіне ұшыраған сәби балалар церебральды параличіне шалдыққан. Аталмыш іс бойынша қатаң қадағалау жүргізілуде. Себебі қыршыннан қиылған бала бар болғаны 2 жаста болған. Баланың денесіне сараптама жасалды. Алайда прокуратура өкілдерінің айтуынша тергеу барысы кезінде экспертиза шешімі құпия түрде сақталмақ. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.